Лисерв дәл қазір бес қызға, сұраққа жауап берген бес қызға өзінің атынан сыйлық тарататын болады және де 25% скидкаға жеңілдік аптасына шақыратын болады. Ал кеттік ендеше, көрейік. Құранда қанша сүре бар? 114 сүре. 114 сүре, дұрыс. Бес парызыңызды атап берсеңіз. Иман келтіру, намаз, намаз, ораза, сосын қажылық, зекет. Иә, дұрыс, молодец. Бізде 25% скидка болып жатыр. Сыйлығыңызды тоже видеоға түсіріп, сториске салсаңыз, қуанып қаламыз, иә. Қояйыншы, иә, жауап берсеңіз, орамал сыйлыққа беремін. Хорошо? Мұсылмансыз ба? Альхамдулилля, мұсылман. Қай уақыттан бері мұсылмансыз? Уахи түскеннен бастап. Иә, әлмисақтан бері, иә. Әлмисақтан, иә. Все, жарайсыз. Бізде 25% скидка болып жатыр, келіп көріп алсаңыз болады және сыйлығыңызбен Инстаграмда бөліссеңіз, қуанып қаламыз. Уағалейкум ассалам. Аллахтың неше есімі, несі? 99 есім. Бес есімін атап беріңізші. Аллах: Ар-Рахман, Ар-Рахим, Әл-Мүлік, Әл-Жаббар. Молодец. Неткеніңіз, мұсылман екеніңізді дәлелдеңізші, калима келтіріп айтып беріңізші. Ла илаха иллаллах, Мухаммаду Расулаллах. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Машаллах. Неткеніңіз, сізге белгілеп салып қойыңыз. Жауап берсеңіз, сыйлық беремін, иә. Төрт халифаны атап берсеңіз. Абу Бәкір радиаллаху анху, Али радиаллаху анху, Омар радиаллаху, Осман радиаллаху анху. Машаллах, иә. Али, иә, төртеу болды Төрт ғой. дедіңіз, иә. Және де төрт періштені атап берсеңіз. Жәбірел періште, Әзірел періште, Микаил періште, сосын сүрлейтін. Сүрлейтін, қандай еді? Ис- Исрафил. Исрафил періште. Машаллах, мінекейіңіз. Бізде 25% скидка болып жатыр. Торговый дом Арбатта орналасқанбыз, келіп көріп алсаңыздар болады, иә. Хорошо. Жақсы, сау болыңыздар, рахмет үлкен.